Еңбек бағдарламасының шеңберінде Ертіс ауданында жас кәсіпкерлердің қатары көбеюде. Биылдың өзінде 60 адам 200 айлық есептік көрсеткіш есебінде грантқа ие болды. Ауданда кәсіпкерлік қызметті ұйымдастыру мақсатында жобалар қарқынды жүзеге асырылуда. Ауданда кәсіпкерлік қалай дамуда? Тілшіміз жалғастырсын. Ертіс ауданында өткен жылы нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасының шеңберінде 145 миллион теңге қарастырылды. Бұл қаражат мал және құс шаруашылығы, тігін ісінің жобаларына жұмсалды. Өткен жылы жастар жылы болғандықтан жас кәсіпкерлерге қаржылай қолдау ретінде 50 миллион теңге бөлінді. Настоящее время. Қазіргі таңда өз ісін ашамын деуші 150 адамның тізімі дайындалды. Грантқа үміткер 60 адам, қосымша 40 адамға грант қарастырылды. 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грантқа ие болғысы келетінде саны артып келеді. Сол себепті қосымша гранттардың бөлінуін сұрайтын боламыз. Еңбек бағдарламасы бойынша өз ісін ашқандардың бірі Махабатхон Қошқарова. Ол өткен жылы отбасымен Түркістан облысынан Ертіс ауданына көшіп келіпті. Көп балалы ананың аспаздық өнерге қабілеті болғандықтан тез тамақтанудың фастфуд кафесін ашты. Шаурма куриное мясо, донер говядина, гамбургер, чизбургер, котлетпен. Біз келдік, бір жыл осында тұрдық қой. Бұл бизнес бастама тұрып, бір жыл тұрдым. Со кезде мен көрген жоқпын бұнда андай самса, сондай біз үйік жақтың выпечкалары онша болған жоқ. Сосын менде сондай идея болды. Неге бұл жердің халқына соны көрсетпеуге? Қолымнан келеді неге істемеуге? Істедім, көрсеттім. Құдайға шүкір қазір мына сұрасаңыздар болады. Клиенттеріміз жетіп атыр. Ас мәзірінде жылдам дайындалатын тағамның 7 түрі бар. Тапсырыстар көмекшілердің көмегімен аудан ішіндегі мекенжайларға жеткізіліп тұрады. Берекелі кәсіптің келушілері де аз емес. Қазіргі уақытта кәсіпкер ғимаратты жалға алады. Болашақта ол өз ісін кеңейтуді жоспарлап отыр. Әйгерім Бозымбаева, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат, Ертіс ауданынан.